Арыстандай айбаттым, жолбарыстай қайраттым, аспандаған байрақтым, қанша жұлдыз жайнаттың, қанша бұлбұл сайраттың, Қазақстан ардақтым. Тұлпарыңның шабысын, домбыраңның қағысын, күңіренткен тау үшін дарияңның ағысын, сүйем десем бәрі үшін Қазақстан намысын. Әрбір тасы киелім, әр уығы жүйелім, ән кернеген жүрегін, күй кернеген тиегін, сары алтыннан сүйегін, Қазақстан жыр елім. Шаңырағын, шуағын, топырағын, тұмарың, ғаламда жоқ сыңарың, ғажайыбым, жұмағым, басы таза бұлағым, басылмайтын құмарым, Қазақстан қыраным. Асқақтай бір айбынды Қазақстан өлең оқу эстафетасын Кенжекөл ауылдық округінің мәдениет үйі Ленин кентінің мәдениет үйінен құрметпен қабыл алып, Естай атындағы мәдениет сарайы балалармен жұмыс істеу бөлімшесінің Колос орталығына жолдайды.